Сәлем, құрметті бауырлар! Менің есімім Венера Жәдігерқызы, осы каналдың авторы боламын. Менің каналыма қош келдіңіздер. Өзім туралы айта кетсем, мен «Денсаулық үшін» каналын 2 жылдан бері дамытып келемін. «Денсаулық үшін» каналын 2 жыл тәжірибем бар. Қазір, Аллаға шүкір, 38 мыңнан аса подписчиктер бар. Сол тәжірибемнен осы каналға, осы «Ютубер бол» каналында бөліскім келеді. Менімен бірге болыңыздар. Менің видеомды, менің каналым жоғалта алмас үшін тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Және де егер видео ұнаса, лайк және де достарыңызбен бөлісе жүріңіздер. Басқа адамдарға да YouTube туралы ақпараттар керек болып қалар. Басқа адамдарға да пайдаңызды тигізе жүріңіздер дегім келеді. Құрметті бауырлар, мен осы каналда өзімнің 2 жылдық тәжірибелеріммен бөлісіп, өзімнің өткен жолдарымды барлығын осы YouTube туралы айтқым келеді. Мен де басында бірден подписчик келе қойған жоқ. Мен бірінші өзім курс алдым. Курс оқып, сол курстағы алған ақпаратымды осы каналыма салдым. Алған ақпараттарымды, білімімді осы каналыма салдым, қолдандым. Содан кейін барып менде подписчиктер де, просмотр да жинала бастады. Өзімнің лайфхактарыммен, қалай жинаған тәжірибелеріммен осы каналда бөлісетін боламын. Сондықтан да каналды, яғни осы видеоны және алдағы видеоларды көру үшін басып қойыңыздар. Және алда қызықты қызықты видеолар болады, соларды көріп отырасыздар. Сіздермен болған Венера Жәдігерқызы. Бұйырса, келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.